кеше Астанадағы уақытша қамау изоляторында 10 күн қамақта отырған антигиптил ұйымының белсендісі Болат Төлепберген бостандыққа шықты. Ол өткен айдың 28-і күні Ақорданың алдында әріптестерімен бірге ұйымдастырған Протон-М зымыранына кедендік және Еуразиялық одаққа байланысты наразылық шарасына қатысқан үшін әкімшілік жазаға тартылған еді. Дух калай, аргара енді, күрес жалғастырамыз ба, жоқ. Жоқ, көрінді ол. Бал емес бізді, осы жасқа келіп, бір 10 күнге жаттым деп ондай мәселе. Күрес енді жалғасады, енді басталады. Анығында белсенді бұған дейінде өзін қамақтан қарсы алған замандастарымен бірге бірнеше мәрте қарсылық шарасына шыққан. Мысалы, былтыр күзде Байқоңырдан ұшырылатын ресейлік зымырандардың мутагенді гиптил отынын пайдаланбауын талап еткен оны жанындағы серіктерімен қоса полиция тұтқындаған еді. Айтып өткеніміздей, гиптилден өзге астаналық белсенділер Қазақстанның кедендік және Еуразиялық одаққа қосылуында құптамайды. Олардың пікірінше, агрессор мемлекет Ресеймен бір одақта болу елдің тәуелсіздігіне нұқсан келтіреді. Бұл турасында Болат Төлепберген қамаққа алынар алдында әңгімелеп берген еді. Бұл экономикалық жағынан да қауіпті, бұл саяси жағынан да қауіпті. Әрбір десін бұл саяси жағынан қауіпті. Өйткені Путин бұл Украинаның жібермеудің өзіне майдан жаңа керек болды деген бұл Совет одағын құру үшін жүрген адам. Бұл соның мақсатындағы. Ал Украина жаңа кетіп бара жатқан жоқ, амал кетіп бара жатқаннан кейін өзінің ықпалынан сытылып ол амал жоқ, Қырым деген болмағанда Қырымды алып қалды. Ал енді Украина енді оған мәңгілік жоқ. Ол түсінікті болды. Ал енді Қазақстанды алып қалу бұл мүмкін Назарбаев президент Назарбаевтың ойында бұл экономикалық шығар, бірақ бұл біздің ойымша бұл саяси одақ. Қоғамдағы наразылыққа қарамастан осы айдың соңында Қазақстан, Ресей және Беларусь мемлекеттерінің президенттері Астанада кездеспек. Бақта тараған мәліметке қарағанда олар аталған одақты құру жайындағы құжаттарға қол қояды деп күтілуде. Ал астаналық белсенділер бұған қатысты қарсылық соңына дейін жалғасатынын айтады.